Жетісудың таңғажайып мекені Көлсай көлдері. Алатауда мұндай тау суларының 300-ден астам түрлері бар. Сол көл жыныстарының ерекше һәм бірегейі Көлсай және Қайыңды көлдері. Туристер бұл жерлерді кіші Швейцария деп те атап жатады. Тұран телернасы аталған жерлерге кезекті саяхатын жүргізуге жолға шықты. Алматы шахарының ауарайы құбылмалы болып келеді. Табиғат ана қаһарын танытып, нөсерлетіп жаңбыр жауып тұрса, сәлден кейін аспан шайдай ашылып көк жүзінен кемпір қосақшыға келеді. Даланың дәл осындай пейзажына біз де куәгер болдық. Қаланың шуылынан даланың маңдайға ұратын желін аңсап, тақтайдай теп-тегіс жолмен жүйтіп келеміз. Алматы мен Көлсай көлдері мемлекеттік ұлттық табиғи саябағының арасы 3 сағаттық жол. Алматы облысы Кеген ауданы таулы, қаратты жерде орналасқан. Ойық-ойық мінгескен жоталар арқылы ерелеңдеген жол тау бөктеріне қарай ойысып әкеледі. Жоталы алқаптың үстінен атамекенінің қимай батып бара жатқан күннің көзі айналаға тамаша рең береді. Кешкі мұртта жолға шыққандықтан дәл осы сәтті кадрдан тыс қалдырмайық деп саяхатшыларымызбен арнайы тоқтап, естелік суретке де түсіп үлгердік. Остановились на перевале. Вот такой закат невозможно было просто пропустить. Завтра непонятно, будет ли дождь или там как-то. Но сегодня мы как раз-таки остановились на таком шикарном закате. Находимся здесь на перевале. Перед нами Деланаж, а там Саты. И наша команда. Наши водолазы, наши операторы, наши режиссеры, постановщики и я. Кеш қарайып, Саты ауылына да келдік. Саты туризмге бейінделіп келе жатқан ауыл. Жергілікті халық тұрғылықты мекендерінен қонақ үйлер салып, туристерді күтуге жарабақ жатыр. Дәл қазір біз туристік аймақтың жай жапсарын білуге Көлсай ұлттық саябағының әкімшілігіне арнайы келдік. Көлсай көлдері мемлекеттік ұлттық табиғи саябағы 2007 жылдың 7 ақпанында құрылған. Бүгінде осы аумақты Данияр Мырза басқарып отыр. Қазіргі таңда экологиялық туризм қарқынды дамуда. Ішкі туризмнің дамуы өте қатты көрінеді. Бізде қазір күніне 7-8 күндері 1,5 адамдай келіп жатыр. Қазір біз мониторинг бойынша. Сондықтан сіздеріңіз істеп жатқан жұмыстарыңыз осы туризмді, осы табиғи туризмді дамыту жөнінде, осы ластамау жөнінде, осы қалыпты жағдайында қалдыру үшін оны істеп жатқан жұмыстарыңыз өте рахмет жұмыстарыңызға. Болашақта бірге осы туризмді жаңа бір деңгейге өткіземіз деп ойлаймыз. Сондықтан біздің Көлсай көлдері енді ғажап жер. Әр Қазақстанның азаматы осы Көлсайда болу керек деп ойлаймыз. Сондықтан баршаңызды осы Көлсайға шақырамыз. Енді ертең бір күнде біраз жерді көрсетуге тырысамыз сіздерге. Соны насихаттап, қош келдіңіздер Көлсайға.
Саяхатчыларымызбен бірге Темірхан ағамыздың қонақ үйіне келіп тоқтадық. Тамаша көңіл күймен бөлмелерімізге келіп жайғастық. Ал ертең маңызды күн. Бірден үш бағытқа барамыз. Ерте жатып, ертеңгі Сата ауылының әдемі таң рауанымен бірге тұрып, күннің шапағын көруге асық болдық. Міне біз қазір өзіміздің қонақ үйімізге келдік. Телеарнасының ұжымы. Осындай әдемі. Все равно, когда идешь. Қонақ үйге келіп жайғасып, мына жерде біздің міне жататын орындар. Міне келіп қалдық Сатаға. Сенбей отырмын қазір. Мен кластасым, студент кездерімде Ленинградта бірге оқығам. Эла Қайраттың жолдасы, балдарын өзім тебеткем, кезінде жуатқам. Енді қазір көріп отырмыз. Бір енді кемімізді бір 30 жылдай көрмеген шығармыз бір-бірімізді. Ауылда тіршілік таң атысымен басталып кетеді. Бізде ерте тұрып, сиыр өріске кетпей сауып алуға бекіндік. Тобымыздың басшысы Роман Батабеков жастық шағын еске түсірмек болып, өз қолымен сиыр сауып көрсетті. Кейін сауған сиырдың сүтін майын шайқап күбіпсіп табанынан жапты. Оның барлығын сәл кейінірек айтамыз. Ал біз қайыңды көліне шықтық. Бұл жаққа апара жолдар тастақ, серпелі күрделі жол. Ал құрметті Тұран телеарнасының көрермендері, осындай әдемі табиғаттың аясында бүгін Тұран телеарнасы кезекті тілшілігімен жүргізуде. Тұран телеарнасын осындай қызықты сәттерін көріңіздер. Әр қазақтың шаңырағында Тұран телеарнасы қосулы болсын. Құзар шыңнан етегіне дейін жайқалған қалың қарағайлармен көмкеріліп келіп, орталай аққан өзеннің ағысы бұрымы төгілген қазсұлудың шолпысына ұқсайды. Көлігімізбен белгілі межеге келгеннен кейін сүңгүрушілер мен түсірілім тобымызбен бірге ары қарай жаяу тарттық. Тұрсынжан Сұлтан, қайыңда қош келдіңіздер, Тұран түбі. Аймақтың сұлулығы денеңді босатып, рахат күйге бөлейді. Тау бөктерінің айналасы осындай таңға жайып болғаннан кейін де тәнім түгіл, жаным да дем алып тазарып қалады. Міне, қазір қараңыздаршы, құстар ән салып жатыр осы жерде. Құстардың дауысын естігіңіздер. Қазір мына жерде міне бағана күн шығып кеткен, ал біз қазір екі таудың дәл ортасында келе жатырмыз. Бұл жерде күн сағат 10-ға таман шығады. Ал қазір бұл жер салқын. Дегенмен осындай әсем табиғатқа біз келуге әрдайым дайынбыз. Кеттік, біздің саяхатымыз жалғасады. Қайыңды көлінің ерекше реңі көл бетіндегі тігілген қайың ағаштары. Бұрын бұл ағаштар көлдің барлық аумағында болған. Өкінішке орай, қазір көлдің үштен бір бөлігінде ғана қалған. Қайыңдарды су басқан сәттен бастап, ағаштардың барлығы шірей бастаған. Өткен ғасырдағы сол бір жер сілкінісінен кейін осы таңғажайып сайдың ішіндегі ну орман суға толып, қайыңды көл болғалы осы ағаштар ғана қалған. Қазіргі таңда су бетіндегі осы ағаштарды сақтап қалу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал біздің сүңгүрушілеріміз көлдің астындағы тылсым әлемге кіріп те кетті. Су асты қайың ағаштардың тамырлары мен жылбыр балдырларға толы. Аквалингистер осы қазір судың қайыңды көлінің астына түсіп,
бүткіл осы көлдің астындағы таңғажайып дүниелерін бәрін көретін болады. Мына қазірде әсемде табиғаты ерекше қайыңды көлі дәл мына ортасында осындай сан жылдар берді осы көлдің бетіндегі ерекше қайыңдармен бүткіл әлем бойынша ерекше орын алады десек болады осындай көлдер ерекшелігімен өзінің әсемдігімен. Тереңдігі 40 метр. Жалпы көлдің ұзындығы 400 метрді құрайды. Біз осы жердегі мына ары қаратай таңға жайып бейнеүзіктерді осы аквалингистер жер астынан біз үстінен түсіретін боламыз. Ал біз кері қарай Саты ауылының жаны жайсаң тұрғындары мен Көлсай көлдеріне қайтуға бекіндік. Себебі бір күндік саяхатымызда Көлсай көлдерін көруге де асықтық. Бимахан ағамен қайтар жолды қысқартамыз деп тікке қарай шығып шаршапта қалдық. Міне, қайыңды көлінен қазір шық біле жатырмыз. Біз жол таңғанмайтын көлік секелі тік жерден шық кетпіз қазір. Аяғымыз деген қазырмыз, сіңіріміз тартылып, санымыз кәдімде ауырып келетір. Бірақ бұл осында таза ауадағы тегін жаттығу десек болады. Жаттығу залына барғандай сезінеміз. Жаңа жаурақ біле жатырдық. Қазір өзі шешінгіп ұстық біле жатырмыз. Шешіп сағымыз келеді, бірақ техникаларды алып жүр керек. Сол үшін осында жолдарға шыдаймыз. Осында әдемі жүрген. Мұны Бимахан ағамыз осында жасына қарамай, осында үлкен жолдарды бағындырып келеді. Осының бәрін Туран телеарнасынан көріңіздер. Келсем, қайыңды көлдерінде осы жолдың жиектерінде дәл осындай отыратын, демалатын орындар қойып қойған. Бағана біз келатқан кезде өзімізше еш нәрсеге қарамай кетіп баратыр едік. Қазір енді отыруға тура келді. Өйткені аяғымыз деген кәдімгідей осы отырғаннан ләззат алып отыр. Демалып бір сондай керемет күйде отырмыз. Саты ауылында Темірхан ағамыздың үйінде мейман болдық. Ағамыз осы ауылда туып өскен. Қазіргі таңда өз үйін туристер үшін қонақ үйге айналдырып, отандық туризмнің дамуына өз үлесін қосып келе жатыр. Бұл кәсібін жалғастырғанына да 10 жылдан астам уақыт болып қалған. Құрметті қазақ елі, құрметті Туран телеканалының көрермендері. Сіздерді осындай күшті табиғатымызға нау Саты елді мекенінде Көлсай, қайыңды, табиғат тамаша көлдеріміз бар. Сіздерді тамашалауға шақырамыз. Мен осы туғаннан осы ауылда өсіп келе жатырмын. Осы ауылдың тұрғынымын, Темірхан атым. Осындай туризмнің дамуына үлестеріңізді қосыңыздар. Келіңіздер, демалыңыздар. Туран телеарнасын көріңіздер. Жақсы әйел ерінің басын төрге сүйрейді дегендей, Темірхан ағамыздың жұбайы Лаурада осы үйдің отымен кіріп, күлмен шығып жүрген жанның бірі. Келген қонақтардың көңілін тауып, қолынан келген бар жағдайын жасауда. Егер де сіз де осы үйге келсеңіз, жеңгеміздің өз қолынан жасаған май, құрт, ірімшік, табаннан тағы да басқа ас мәзірінен дәм татасыз. Табиғи дәмді тамақтармен біз ауқаттандырамыз. Көлсай көлдеріне демалуға келіңіздер, көлімізді көруге. Демалуға келіңіздер, Туран ТВ арнасын көріңіздер. Келуші туристердің алған әсерлерін сұрап та білдік.
Есік қаласынамын. Мен атым есім Жанар. Осындай Көлсайға келіп, демалып жатырмыз. Керемет, табиғаты өте ұнап жатыр. Келіңіздер, демалыңыздар. Менің атым Зухра, Есік қаласынан. Осы біздің Қазақстанымыздағы осындай тамаша жерге демалуға келдік. Өте жақсы жер. Біз 1-2-3 жыл бұрын келген кезде бұл жерде жолдары дұрыс болмаған болатын. Қазіргі бүгін кеше барып, біз жолдың керемет жақсы жасалғанын көрдік. Өстіп біздің Қазақстанымыз дамы берсін. Келіңіздер, демалыңыздар. Мен есімім Мақпал, мен де Есік қаласынан боламын. Құрбы қыздармен келдік демалуға. Және өкінбейміз. Көлсай өте керемет жер екен. Табиғаты да тамаша. Осы табиғатты қарап, біз кәдімгіндей бір күшті әсер алып қалдық. Туран телеарнасын көріңіздер. Есен аман жүрмесің, ләйлім шырым. Жаңа таптым ауылыңдай, көптен сұрап ләйлім, ләйлі, ләйлі. Келтіңімес, жан тіңімес, деп жүргерме. Қолысасып, жәттенер, нөркеттің жырық ләйлім, ләйлі, ләйлі. Ой, рахмет, тамаша. Биіктен шыға беріңдер көтер. Еңбеттерің жұғырлы еңбеттерің. Ой, рахмет, рахмет. Біз осылай туристік аймақтан хал ахуалын біліп жүргенде, тобымыздың жетекшісі Роман Ботабеков естен кетпес, есте қалған балалық дәуренін еске алып, қым қуыт тіршілікке кірісіп, ауыл әжелерінің алты ауызын тыңдап жүр екен. Сәулем, сәулем, сәулемімсің, басымдағы дәуренісің. Жақсы болсаң, сәулемісің, жаман болсаң, әуремісің. Вот. Вот такая консистенция нужна, чтобы сделать хорошие кизяки. Он очень хорошо формуется, потом сушится неделю, две. Но если нет дождей, то за полторы недели высыхается. Содан соң қолмен дөңгелек кезектерді елеп жасаймыз. Бізде уақыт қысқа болғандықтан мен қолмен елемеймін. Айтпақшы, уақыт демекші менің қамырым дайын болып қалған сияқты? Я, дайын болды. Кеттік. Кезектерді жақтық. Табананға қамырды салдық. Барлық жағына бірдей жаямыз. Себебі нанымыз піскенде әдемі болып шығу керек. Сонымен қатар барлығын осылай тегіс жасап шығамыз. Мен енді үстіңгі жағын жабамын. Үстіңгі жағы өте ыстық. Менің руым ыстық болғандықтан мен ыстықтан қорықпаймын. Ал енді 15-20 минутта біздің нанымыз дайын болады. Подоил корову, молоко немножко так вот осело, вот, потом молоко мы перелили в КБ, но, к сожалению, это КБ оказалось такое, немножко протекает. Вот это, по большому счету, я вот масло взбивал, вот в таких КБ называется. И взбиваем. Вот так, взбивание, процесс взбивания, это вообще, это нужно знать. Вот так не пойдет, вот так вот. Нужно обязательно один раз ударить, и потом 2-3 раза встряхнуть. Вот так, ударить. Вот, и называется взбивание масла. Вот оно. Это обязательное условие, потому что в детстве мы, нам давали задание 100 раз ты, или там, 500 раз ты, 500 раз. Ну, поэтому у меня масло взбивалось вот так вот. Ну, этот процесс будет продолжаться, это минут 15.
Я считаю, что мой табадан уже подошел. Убираем. А теперь посмотрите, какая красота! Фантастика. Приезжайте в Кульсайские озера, Сата, и здесь попробуйте настоящий табанан. А я пошел, там дегустаторов очень много. Пойду их угощу. Ну, я вам говорю, что самые опытные дегустаторы – это девушки где-то за 70. И как раз они сегодня приехали. Это ансамбль, Саты, лауреаты многих конкурсов. И я, конечно, им скажу попробовать. Алла, по мне сапатан келді. Өте жақсы. Ауыз тиіңіздер кәнекен. Көріңіздер, қалай осы? Мен дұрыс істедім бе? Дұрыс істемедім бе кәнекен? Тамаша. Иісі бұрқырап тұр. Бұрқырап тұр? Иә, тапанан. Анау сіздер ме? Иә. Болады. Қапамыз кәнекен. Дай. Ал тұзды дәмі қандай екен? Әлбәт, әлбәт, әлбәт. А я вам что говорил? Что я вам говорил? Повар 6-го разряда, руки еще все остались. Тапаға пішкен нан, ешқандай несі шықпайды. Иә. Ана бұл. Ал біздің апаларымыздан осындай киелі жерге келгеннен кейін салтын ең тамаша апаларымыз көргеннен кейін бата сұраймыз. Иә. Бата сұраймыз. Ер Құдай оңдасын, оң жолына бастасын, бақ пен қызыр орнасын. Мына келіп жатқан Туран түбі каналы осы Көлсайдың орманды көркін көрсетеміз. Аумин. Аумин. Бір күндік сапарымызды ары қарай бірінші және екінші Көлсай көлдеріне жалғастырдық. Күнгей Алатауының күрметі және саты асуларынан бастау олатын кішігірім өзендер суынан пайда болған үш көл бар. Олар Жоғарғы Көлсай, Орта Көлсай және Төменгі Көлсай болып бөлінеді. Біз бірінші Көлсайдан аттарға мініп, бірден екінші Көлсайға тарттық. Міне, біз аттарымызды алып келдік. Атты. Коробка білем. Ат мықты болсын, тартпасы мықты болу керек міне. Қазір тартпасын тартып отырмыз. Ат дайын. Болды. Екінші Көлсай, кеттік. Сіз ана арғы көк атқа. Ну, дорогие зрители телеканала Туран ТВ, я вас приветствую с Көлсая, самого красивейшего места. Мы сейчас выбрались лошадей. Нормальный, шикарный. Они только после бегов. Арабские скакуны, чистокровные. Мы сейчас с ними поедем на второе озеро. Вот. Так что будьте с нами, приезжайте в гости. Всем пока. Вот, пошли. Төменгі Көлсайдың су айдыны басқаларына қарағанда үлкен. Көлсай көлдерінің табиғаты әсем, тау шатқалында жатыр. Көлдерінің төңірегін шырша, қарағай, қайың, тағы да басқа тау ағаштары мен шалғындары көмкерген. Бұл аймақтың туристік маңызы өте зор. Көлсай көлдері ұлттық саябағының жалпы ауданы 161,145 гектар жерді алып жатыр. Аумағының 72% қорықтық жерлер. Ал 13% туризм аумағы болып табылады. Ұлттық парк аумағы табиғи географиялық белгісіне қарай шығыс, Күнгей Алатауының солтүстік макрожотасына жататын Тянь-Шан тауы жоталарының солтүстік шығыс беткейінде орналасқан. Атты жорығымызбен таудың ойлы қырлы жерлерімен атқып отқып келеміз. Жалпы бұл аттар бірінші көлден екінші көлге дейін күніне екі рет келіп кетеді екен. Туристер екінші көлге жаяу немесе атпен барады. Ауылда өскендіктен атпен жүру маған аса бір қатты ауырлық туғызбады. Алайда сапарласым Бимахан ағам біраз аттың үстінде қиналып қалды. Бірінші аты қолайсыздық туғызғандықтан жол бастаушымыз Султан ағамызды басқа атқа ауыстырып отырғызды. Астына сары қасқа бір атты мінгізейін деп жатырмыз. Көк атымыз біраз жолдың ортасына келмей шаршап қалған секілді. Денесіне қарай беріп атып қалды. Иә, атты ағам денесіне қаратай. Ал енді беттеніп Бимахан ағамыз енді. Атпен жүру өзіме қатты ұнайды. Ат ерғанаты деп дана халқымыз тегінен айтпайды ғой. Пырақтың үстінде кең даланы көсілдіп шапсаң, өзіңді құдды бір құстай ұшып бара жатқандай сезінесің ғой. Ал мына біз келе жатқан жартасты жолдарда тіпті қызық. Атпен қауіпті жолдарда еңсеріп келе жатқанның өзінің бір ерекше ләззаты бар. Адыр, адыр.
қырлар мен айғыр мініп біз келдік деп міне осындай атыр-атыр жерлермен келе жатырмыз қазір. Қыр, тас, ойпат, арада жылғалар жатыр, ағаштар құлап жатыр алдымызда. Соның барлығын осы аттармен бағындырып, осындай жерлердің барлығын аттың тұяғымен басып келе жатырмыз. Әйтпесе мына жерлерге жаяу келу біраз қиындыққа соқтыратын. Әрине жаяу келуге болады, бірақ дегенмен де атпен келген әлдеқайда ыңғайлы. Бұйырса, екінші көлге де аз қалды. Жарты сағаттан кейін екінші көлде боламыз. Сіздер біздің осындай жолдармен осы Туған күйден көріп отырыңыздар. Табиғат мықты ма, тұр ма? Өте тамаша. Төменгі көлсай мен ортаңғы көлсайдың ара қашықтығы 1,5 сағаттық жол. Осы аралықта екі тауды өтіп барып жетесің. Осы жолдардан өтіп ортаңғы көлсайға да келдік. Көлдің айтарлықтай айырмашылығы жоқ. Біз осы көлге қармақтарымызды сайлап, балға аулауға кірісіп те кеттік. Көлсайға келдік, мінекі енді көреміз қандай балық. Көлсай елді мекенінде бір күндік экспедиция жасаған біздің Тұран телеарнасы осындай таңғажайып мекеннен кеткісі келмей қалды. Осындай міне демалушылар осы жерге келіп, палат тілерін тігіп осы жерде міне палаточный лагерьлер бар, осы жерлерге палат тілерін тігіп келіп демалып жатып кетеді. Осындай көбінесе атпен жаяу келіп демалады. Мына жолды өздеріңіз көріп келдіңіздер, жаяу жолдарды көрдіңіздер, атпен жүрген жолдарды көрдіңіздер. Осы жерге келіп тұрыңыздар, біздің табиғатты тамашалап тұрыңыздар. Жақсы, рахмет. Осы Туран телевизорға қарап біздің көрікті көлсайды көріп тұрыңыздар. Келесі кезекте бұл өлкеге 2-3 күнге қонып, суына түсіп кетуге арнайы келетін боламыз. Бізбен бірге көгілдір экраннан жасаған саяхатымыз сізге ұнағаны анық. Ал дәл осы жер жәннаты Жетісудың көгілдір көлсай көлдеріне сіз де арнайы саяхатпен келіңіз. Отандық туризмнің дамуына сіз де өз үлесіңізді қосыңыз.